әлемнен бірер ақпар. Индонезияның Сурабай қаласындағы жарылыстардан 13 адам қаза тауып, 40-тан астамы жараланды. Жанкешті лаңкестер 3 шіркеуге шабуыл жасаған. Жарылыстарды бір отбасының 6 мүшесі ұйымдастырғаны белгілі болды. Әкесі бір ғибадатхананы шабуылдаса, анасы мен екі қызы екінші шіркеу жанында бомбаны іске қосқан. Ал олардың тағы екі баласы мотоцикл мен жарылғыш заттарды тасып жүрген. Қастандыққа барған отбасы мүшелерінің Даишқа қатысы бар жергілікті террористік Джемма Аншару Даула тобына қатысы бар екені анықталды. Полицияның дерегінше олар Индонезияға жуырда Сириядан келген екен.